Atamekan Ballar ауылындағы үйлердің біріне елдегі қақтығыс кезінде ерлікпен қаза тапқан 55-47 әскери бөлімінің сарбазы Мадияр Қайсаровтың есімі берілді. Шарада қаңтар оқиғасының құрбаны болған жауынгерді жұртшылық бір минут үнсіздікпен еске алды. Дүрбелең кезінде жедел бөлініс құрамында болған Мадияр Қайсаров қалың бұзақы топтан тайсалмай оларға тойтарыс берген еді. Елең алаңда алдыңғы сапта тұрып қоғамдық тәртіпті күзетуде ақтық демей қалғанша жауынгерлік міндетін адал атқарды. Өкінішке орай ол небәрі 20-ға жетер-жетпес шағында қаскөйлердің қолынан шейіт болды. Сол сәтте қыршын кеткен сарбаздың қазасы барша жұрттың қабырғасын қайыстырды. Бейбіт күннің батырын бүгінде еске алып рухына құран бағыштаудан басқа қолдан келер шара жоқ. Сол себепті мейірім мен жылулық ұялаған мекен енді Мадиярдың есімімен аталады. Өйткені оның ерлігі өскелең ұрпаққа үлгі. Шараға боздақтың ата-анасы арнайы келді. Балалар ауылының өнерпаздары батырдың рухына арнап патриоттық әндер шырқап күй күмбірлетті. Шара соңында жұртшылық жауынгердің рухына тағзым етті. Ал ерлік жолында қаза тапқан ұландық сарбаздың есімі ел жадында мәңгі қала бермек. Сегодня нас пригласили в Казарды. Бүгін бала Мадияр Қайсаровтың құрметіне арнап Атамекен балалар ауылындағы үйге есімін беріп жатыр. Біз анасы екеуміз осы шараға Қарағандыдан келдік арнайы. Баламызды осылай ұмытпай еске алып жатқандарына қуаныштымыз. Амалғанша жанымызға жұбаныш болатыны ұлымның ел мүддесі жолында ерлікпен қаза тапқаны. Сол себепті оның аты ешқашан ұмытылмайды деп ойлаймын. Мадиярдың аты берілген үйде өсіп келе жатқан балапандардың болашағы жарқын болсын. Әрқайсысы егемен еліміздің патриоты, білімді, өр рухты азаматтары болсын деп тілеймін. Қызылорда облысының әкімшілігінің білім басқармасының қолдауымен осы үйді бүгін ашқан болатынбыз. Қатардағы Қайсаров Мадияр Оразаулының бүгін Қарағанды облысынан әкесі мен шешесі келіп, бүгін осы біздің іс-шарамызға қатысты. Қатардағы Қайсаров Мадияр Оразаулы өзінің алдындағы антық борышын өте жақсы атқарды. Қайсар да батыл да сарбаздың бірі болатын. 55-47 әскери бөлімінің ұлттық ұланының сарбазы болды. Және де мынау қазіргі еліміздің жасөспірім ұрпақтарына, жасөспірім балдарына бұл өте үлкен өнеге іс болып тұр. Жасөспірімдерді қазіргі таңда психологиялық мінездеріне байланысты еліміздің, отанымызды қорғауға патриоттық сезімін арттырады деген сенімдемін.